мемлекет және қоғам қайраткері камал бұрханов 66-ға қараған шағында өмірден озды ғылыми ортада да саясатта да өзіндік орны бар тұлға соңғы екі жылда төзек тартып жатқан саясаттану ғылымдарының докторы профессора қамал Низамылы 1954 жылы дүниеге келген абай алматы мемлекеттік университеті заң факультетінің декана, қазақстан республикасы президенті әкімшілігінің бас сарапшысы шоқан уәлиханов атындағы тарих этнология институты директоры қызметтерін атқарды төртінші және бесінші сайланған қазақстан республикасы парламенті мәжілісінің депутаты камал борханов қырықтан астам ғылыми жұмыс пен бірнеше кітап жазып қалдырды көптеген мақала мен оқу құралдарының авторы марқұм әркез ашық қоғамдық мәселелерде өз ойын еркін айтатын батыл мінезді еді әріптес достары камал низамұлының бойындағы тағы бір жақсы қасиеті оның мемлекетшілдігі Бұл үлкен қасиет мына парламенттің депутат ретіндегі мемлекетшілдігі ұлтшылдық ө, көзқарастары ұлтқа мына қазақ ұлтына байланысты жалпы ұлттық мүддеге байланысты көптеген осы телеарналарда хабарларға екі тілде қатысып жүрді камала жатқан жеріңіз жайлы топырағыңыз торқа болсын дейміз сіздің жасай алмай кеткен дүниелеріңізді ойларыңызды сіздердің ұрпақтарыңыз жалғастырады деген біз сенімдеміз